Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалуу жамаат. Заман 12 саат 35 минут. Бүгүн сизге радионун фондунан берүүнү тежейбиз. Шамалланы Метиханы Фыргаун деген хабарына тыңлагыз. Бул урланы Люба окуйду. Кемсхан эки сабичигинди колдорунан тутуп, урамны башынан карады. Кар жауады, эрип суу болуп барады. Балчыктан аякларыны күчтөн көлтүрөсү. Кемсхан каруусузду, уф десең ауып кетерче болганды. Нече күн жашамаганын кеси да билмейди. Кызчыгы да күн тийбеген жерде өскөн терекчикче ары бери бүгүл аттылайды. Жашчы ажылар карууда жок, ыңгырдай-ыңгырдай келеди анасынын сүтүнө термилген козучукча. Үч оңсуз жан казак элде ажашканча жашоодон түңүлүп бир куругак жерчик тапсак бизден насыплуу болмаз эди, ары ауып калыр эк дегенче карай келеди эле. Я Аллах, нечүн сынатаса бизге бу кыйынлыкны? Не тейим? Деп Кемисхан бир жанына караганында, топурак баш үйүнүн кабак эшигинин катында бир эр киши сүйөлүп тура. Эй, сиз өлөсүз, кел үйге, чай ичирейим, деди бир түрлүү тилде. Кемисхан аңгылады. Кулагыма мы келеди, огусу түз мү эшиттим дегенче карады. Келигиз кел, балалай өледи эле. Айбай куштар, деди дагы да. Кемисхан сабичкиленди колдорунан катыраак тутарга күрөшү, ул киши табатланды. Кирди эле бир китче бөлмөгө. Адам жок. Ул туруңуз, мен бусага чай кайнатайым, деп отетерге бурулду. Сабичкилеге бир жук каптыр, кыржынчык, деди Кемисхан. Казаклы аңгылады. Мабланашат деп бир төгөрөк кургак кышлак кесекчикле бле кыржынчык берди. Коллары калтырай алды Кемисхан. Узатты кызчыгына, жашчыгына да. Сууктан титирей турган сабиле ауызларына калы эси да бир түрлүү жеңил элтиле кыржынчыкны пышлак чыкны. Киши сөйлөшмөйдү. Кемисхан төгөрөгүнө карайды. Хар не бир түрлүү. Кир кийимле атылалланда мында. Жуулмаган сабытла турадыла бири-бирисине каланып. Былай мекемде мен итиме аш да бермез эдим. Бүгүн жандетке киргенче болдум бери бусагадан атлаганымда. Сабилен үслөр бир кепсе, аурумай бир калсала, карыларына бир жылы суу барса, деп карайды кымылдаган эр кишиге да. Бир заманда ой сурарга жеткенче болду, казаклыны бурну болмаганын эследи. Байлау салынып турганына былай киргенле эс бөлмөгөн эди. Ах, мен жарылы келепен ауруудан ауруган болур, калай этейим сабичкилеге? Чыгып кайры барайым. Кемисхан сагышлы болуп тургандай, казаклы алларына бир түрлүү бускулну жайды, аны сүнөп ягып шылакчыкларында куйду, кыржылла да салды, жау кесекте салды, чайны пиялалага куюп, ар кимни колуна берди. Шиндик жок. Өрө туруп ичерге умут этти Кемисхан. Сен балаларыңды да олтурт, кесиң да олтур. Жерге маалай ул кийизни сүнө. Кемисхан ниет эргет, олтурду. Ичерге кесини көрү бармаса да, жиергене турса да, мадар жок. Олтуруңуз, ашайык, деди сабилерине. Экисин эки жанына олтуртуп, кести араларына чөктү. Ашайдыла. Кызчык, жашчык да жутланып ичеди эле татлы сууну. Сууаплыкка калдың сау бол, деди Кемисхан. Сен кесиңди аша, коркма, мен аурумайма, коркма, деди Кемисханны көлүн билгенче. Угай-угай неге айтасыз алай, сабилле ашасыла деп аяйма. Аша, аша, кыржын да барды, куртла да бардыла аша, сен атың калай? Кемисхан, сабилену а? Кызчык Арюжан, жашчыкна туу атау султан. Аталар кайда? Аталар казабатта да.
Билмейбиз, саумуду, калайды, көптен бери хапарыбыз жокту. Ай-хай, ол бирге бизге болсауа. Таунын башында таш мүсүндө да етер эди ол бизге жашау. Булайлай чыгып калдык үйүбүздөн. Сизге да бандит дейли, нек? Ким биледи нек? Макөрөсү да калай бандитлебиз. Мен алты карнашым казабаттадыла. Анам кайда болгонунда билмейми. Кеси жаңызды. Билмейм, билмейм. Жаман, жаман. Бар да жаман. Мен да айелим жок, өлген. Балам жок. Бир бала бар эт, казабатта өлген. Өзім калдым, иш кимимде жок. А сен жериңдеси, хатаң жокту. Бизнича үйсүз күнсүзлелле харипле. Дұрыс айтасыз. Сабиле шадыла, Кемсхан да бір екі қапты. Әрежан қазақлыға да қарап, анасына да қарап, уучына қысып тұрған пышлақ кесекчікіні қойнына салды. Узалып тағы да бір гіржін кесекчік алды. Қазақлы жоға айтмады. Ал балам, ал, деді. Кемсхан өрге тұрды кетерге. Сау бол, жылындық, қатыныңы болсын суаплығы. Тоқтаңыз, жауған тоқтаса барырсыз. Кеч та болады. Қайда кече қалықсыз? Мен маул бөлмеде жатар ма? Сіз бұлайда қалығыз, деді. Кемсхан ұшаттан айтқанын, керті да иңір болып баре еді. Отқа су салығыз, мен үйіні жияйым, деді Кемсхан. Оғай, солуғыз, сабилені жаттыр, барығыздарығансыз, деп шығып кетті қазақлы. Бір кесектен төшек, жуырған, жастық алып қайтты. Сау бол, сен атын қалайды? Эрқұл менің атым. Сау бол, Эрқұл, суаплыққа қалдың. Солуғыз, солуғыз. Эрқұл кетті, Кемсхан орын етіп сабилені жаттырды. Киімлерін пешіні башына тақты, аяқ киімлерінде сүртерге күрешіп пеште бірер жерге іліндірді. Тамбла қалай болырларын білмейдансы. Қайыр барлықтыла, қайда кече қалықтыла. Маблай бір жұмышақ жүрекли адам табылыр мы? Оғасе ешікте қалып кетерілемі кім біледі? Кесі да тамам арығанды, қымылдарды келмейді, төгерекке қарады. Керлілікке сейірсінде. Алаяқ қару жоқ дұжиярға. Жиіргенсе да барып, сабилеріні қатларына қысылды. Ерттемлі жиярма үйіні. Эй, тоқтар, бізге жеткен күнді көрсең, жерде барған құртпла тең болыр едедің. Сабилені жалларын қалай не біле сау қалдырайым. Тоқта, тоқта, бұ кішіге жұмыш етіп тұрсам, жазғы дәрі қоймаз мұ үйінде? Алая, үсіміз біле жүргені аман болықты. Арбазда бауы бар есе анда да тұрыр ек. Ол керлені жұмышчысты қалай болайым, деп ішіннен қазаватта баш есіміле ұшақ етеді. Бір заманда қалқыды. Алая терен жұққа кеткен болмаз еді, дағы да ұянды. Сабилеріне қарады. Жашшығыны қалай есі де беті қызарғанша көрінді көзіне. Ауырып қалғаннан Аллах сақласын, деп башына тиіп көрді. Иссі түл. Кемсхан бір кесектен дағы да жұқуға кетті. Уянғанында таң атып тұры еді. Ерлей орнынан тұрды. Сабиле ашқылайдыла. Киімлеріне тиіп көрді. Кепкенділе, аңға да жүреге рахат болды. Арбазға шығарға, от етіп, су жылытып, сауытланы жуарға керегеттеп төгерекке қарады. Шелекте су барды, ұллы қазанда барды, енді бір от етсем деп ешікіне ашты. Арбазда қар терен жауып тұра. Эрқұл жолшық етіп күрешеді орамға, бачқаға. Бауына аллы әрюланғанды, анда инек, ешек, талай қой көрінеді. Отын керегеді от етерге, сауытларыңы жуып кетер едім, деді Кемсхан кечкенлік тілеген ауаз бұла. Бұ сағат мен ұтылла елтейім, құрай бар, сақсауыл бар, кезек бар. Сақсауыл бұла кезекнің не боғаларын аңыламады Кемсхан.
Үйге қайтты. Ызыннан Эрқұл құрайла да деп бір затланы құшағы бұла алып келтірді. «Анам, ач боғамма» деді жашчық. «Мен да» деп қошты қысшығы да. «Тоқтағыз, енді жұмышымы тындырайым да көрір біз» деп Кемісхан Эрқұлға қарады. «Чай қайнатабыз, қожы етебіз, пұсағат жейесіз» деді кіші. «Аллах игілік берсін саңа, ала жолық масақ сәбилерімнен бошарық болыр едім. Пұсағат барында етейім мен» деп Кемісхан женгіл-женгіл қымылдап жұмыш етіп башлады. Боғанны жиды, сауытланы жуды, ұшқыр етті, үйіні ічі қала есі де бір түрлі берекеттен толды. Олала шакир үйчікке сүйім келді. «Сіз кесек жашағыз мұнда» деді Эрқұл. «Та қайдам сені қинар біз ма? Үч өлем болып ауырлық жеттірер біз ме? Оғай-оғай болышырға керек біз бір-бірімізге, мен да кішім жөтті». Кемісхан ұшаттан айтқанын. «Кесім тілер ме» деп тұра еді да, Эрқұл алға айтқаны «Иги болды» дейді ішінен. «Біз сене жұмышымыз бұла қайтарырбыз, еткен егілігіне, сабилен аталары келсе, ол да сене ұнытмаз». Эрқұл жуап етмеді, ешікке шығып кетті. «Анам, енді суықтайланық түлбізді» деді қызы. «Енді ашта болық түлбізді, бұ кіші бізге хаманда шатып тұрлық мұды» деді жашчығы да. «Қайдан балала, кім біледі, бір көрейік. Мен қоншуға тереге де бір қарар ма, іш тапсама, бір жашар жер тапсақ еді». Арадан талай күн кетті. Сабилар базға шығып, қар жұмбақлы етіп ойнарға күрешеділі. Эрқұл чай іче ұлтырады, Кемісхан жашчығыны көлегін жамайды. «Бірішті тапмадым, барыр жерді тапмадым, сені қинамай кетері едім» деді Кемісхан. «Табарық та түлсе, бұлай бек қараңы жерді, ем кетчечік, ел кетчечікті, адам аз, сен мен айтқан ниет». Кемісхан сескетлі болып қарады. «Қара малай, мені қатыным жоқты, сен менге қатым бол». «Алай қалай айттың, мен ерім қазаваттады, сабилерім бардыла». «Сабилеріңі жалларын сақларға ізлейсең, мен айтқанға игі сағыш ет. Алай түлмеді, бүгін оғынақ кетерге керек болықсыз. Мен сені тураңнан қарап тұрлық түлме». Бұйыр кішіні алай қаты сөйлешкеніне сейірсінді. Ол жұмышақ, халал, чомарт деп тұрған адамны алай айтқаны ауыр тиді Кемісханға. Секеріп тұрып, кесіні жұқ-жұқларын жиып башлады. Ол көзі үчікте сәбилері кірділе. «Анам, не десе» деп екісті бірден сордыла. Көзлерінде қалай есті бір ұллы қорқу танылды аланы. «Да, Эрқұл, енді барғыз» дейді, «қинамайғаны». «Оғай, мен алай айтмаған ма? Анағыз біледі не дегеніме? Айтқаным етсе, жашарықсыз. Мен сізге ата болдық ма? Әрі қарарық ма? Қой кесерік ме? Ет ашадырық ма? Сөйлешме алай сәбилені көзлерін неге қаратасы? Сен жиіргеншілі, тебірек залымда, балала. Сізіне атағыз келлікті». Кемісхан сәбилерінді алып, орамға шықты. Хыны жел ұрып башлағанды. «Кетейік бұлайдан, өлі көсекте кетейік, аман адамға қалай түбедік, қара иннеті болған жануар». Кемісханның аузы от шағады. «Сәбілі о жуаңыламайлы, тыңғылайдылы, ол үйден кеткелеріне ұшатмай барадылы». Ананы қайғысын кім білсін? Ана сыйын,
тешир унамысын, қазаватта еріне сыйын төшірмез үшін, кесін сатмаз үшін өлімні кесіне да сабилеріне да сайлағанмыды кеміс хан. Енді бір мадар табылсауа, Аллахлары бұған адамлаға жолықсама деп барады. Көп айландыла, үлеріне қой, арбазларыны да қоймады кіші. Кеч бола, кесі жаңын сүйелген біреуіні қатына бардыла. Кірділі арбазға. Ит чапты. Сабилені қышырықларына арбазда аш үйден да, ұллы үйден да шықтыла дамла. Олылы үйден шыққан қыжырады. Кетігіз, не барды бізде сізге? Жаныңызға болайым, ешікте қалсала сабиле бұзлап қалықтыла. Мен қоймей есегізді бұ балачықланы қойығыз бір кече қалырға. «Бізде орын жоқ, кетіңіз», деді бияға ауаз. «Оғай, оғай, бері келігіз», деген сөзлі ештілділі қарача айтылды. «Бандитлі, ертен болса, екігізіні барығызында қыстайма», деп ол сөйлешкен үйіне кіріп кетті. Кемісхан сабилері біле аш үйче ішленген кітче мекемчыққа кірді. Бетлеріне жылы ұрды. Кірсе уа, тоғыз саби. Жаңыз ана. Алада бір-бірлерінен кетче. Анала бір-бір көзлеріне қарадыла да, болымларын аңғыладыла. Тамбла бір мадар етерме, сау болы етшім. Жуап етмеді тішіру. Кемісхан арттаңғылады аны, қаруы жоғы әді сөйлешірге. Әрі жамбла тау сұлтан пеш таба қысылдыла. Аузыңа елтірге жоқ-жоқ дансын берірем, деді тішіру. Аллай заманды сау бол қиналма, бек сау бол, бұ сабилені не біле кечіндірген? Тоғыз саби, я Аллах, бұ қиылыққа бір қара. Кемісхан жашчығыны беті қалы есіде бір бек қызарған неслеп қойынна қысты. Аурыма балам, Аллах сақласын сізіне, я Аллах сен болуш. Тау солтан бектен бек қызып барады, жаяқлары қызыл алымалачы болғандыла, қалтырайды. Қалайға жаттырайым екен, деп төгерегіне қарайды Кемісхан. Мамені орныма, деп бір қысшық бір жанына қысылды таянып тұрған жерінен. Жашаулы бол бала, жашаулы болығыз барығызда, Аллах болушсын барығызға да, қалай етейім, не тейім, бір жылы су ұшып болмаз мы? Ол курачқыладан сұра жоғыбыз жоқты, күрішка бұла бір су ұшықны жылытырла көрейік, деді Сыйлыхан, тоғыз сабиіні анасы. Ит болып шықты таңға жашчық та, аны анасы да. Қалай етейім, не тейім, деген сағыш башынан кетмейді Кемісханны. Жеталған жеріне айланды ерттемлясында, жұқ тапмады. Жашчық сандырақ етіп жатады. Тоғыз сабиіні арасына келіп кіргеніне де жүн шүйді. Алая, енді ауруған сабиіні қойынна алып қайры барсын. Көп тұғалас етті, тапмады мадар. «Мен бұ сағат келейім, бұлаға бір қарай түре кетім шо», деп жеңіл шықты үйден. Ерқұлыға барып, аны ешегі біле алып келді. Жашчықны ол қазақ кіші тонына шырмап, қойынна алды да ешекке мініп кетті. Кемісханла қыздан ызыннан бияғы үйге қайттыла. Ерқұл айтқанынша қой кесті, барны да ашатты, ішірді. «Енді біз бір үйдегі болып жашарықпыз», деді. Кемісхан жоға айтмады. Сабиле не аңыларықтыла. Әрежанны сүйегі ұзын чоқ болғалыққа алқын сабиді. Жашчық жылынғанында мажал болды, көзлерін ашты, чоқ-чоқ та қапты. Кемісханны көзлерінен жыла мұқыла жұммай-жұммай ағадыла. «Анне, жылама», дейді тау солтан. «Қысшықта қысылған даңға». Кече келет деп қорқады Кемісхан. Оттан қорққанша, өлімнен тіргенше, барған суға башын атарға тебіреп таралғанша болымдады. Жоқ тұмадары, жоқ тұқаруы, сабилерін өлтіріп қалай қойсын. Кесім өлейім алға, Аллах көрет деген ойымда тоқтап жұмыш етеді. Ерқұл таба қарамайды. Ол күннен сора Кемісханға Ерқұл бір ұллы ақчаулықны берді башыңа мұны қысарса деп. Жылай-жылай, көзлері көпкен ана жұқта ештімеді. Тауланы бұлып басқанша бір дүнияға шықты.
Үчүбүз да бирге өлүп калсак эди. Аңга ыраазы эдим Аллах деп көп күлдөнү өкүндү Кемиз хан. Өлім келді жарлы ана Кеміз ханға, сәбиле кеслері қалдыла, көл тұра алмады, не бек күрешті есі де ол сәбилер үшін жаша өтерге ол кіші біле. Жүрегі көл тұра алмады, кетті жашылай жашаудан. Қазаватта баш есінен де бір хапары болмағалай, қызы біла жаш шығын да ол кішіге қойып. Осиятты ет алмады. Қызына, кесіңі сақла, қач бұ үйден деп та айта алмады. Жүрегінде қорқу бұла аралды көзлері. Аннан сұра үш жылдан Әрюджан Сабилей ер құлға қатын болды. Ол фырғауын неткенін көрдігіз мі деділі алайда болған қарашайлы. Аннан башқамадар болмады. Тау Солтанға аналық әтеді Әрюджан енді. Жұқланғанды замансызлай. Алая саби саби далқын, көп затынан ғыламайды. Әрю чепкен кейсе да жарыйды, игі шуғырашаса да жарыйды. Ер құл ачылансауа қайыры кірірге білмейді. Түйеді деп бек қорқады, қол көлтірге, қол жеттірге, табаны бұла ұрруға да өчті келепен кіші. Жайланы бірінде ол тоғыз сабиіні аналары Сыйлыхан тамам жүрегі жарылып Әрюджанға Тау Солтанға да үретеді қачығыз деп. Бұ елден ары бір кетсегіз қарачайлы аслан болған жерде бір мадар табарсыз, анысы бұл сізіні өлтірілікті дейді. Қолығызға жоғалығыз, мен де бір қарайым төгерегіме болушыр адам тапсама. Алайда арбабла жұқ ташыған қарачай кіші бар еді Далин деп. Сыйлыхана ңайтты көлін, екісті бір ақылда тоқтап, сәбилені қачырырға тәукел болдыла. Ерқұл қошқа кетеді бір күн. Ол ташайғалай Әрюджан бұла Тау Солтанны арбаға міндіріп, Далин да башқа жанына айланады. Алай бұла құтылады Әрюджан зор жашаудан. Бірешексіз аннан ары жашау қалай болды ол сабинін деп білірге сүйесіз. Әрюджан артта қазаваттан қайтқан, үйдегісі тас болған бір иге адамға ерге барады. Толы үйдегі құрап, пұсағатта да жашайды әлілер бізіні бірінде. Тау Солтан да үйдегілі болып қайтқан еді Кавказға. Аталары қазаватта жан бергенде. Қазақстанны жерінде жатқан Кемісханның сүйеклері уа дау шудыла бүгінде. Аңға жеткен зарауатлық үшін, қара ішінеткеліге, тешір уланы, қиын болымға түшкелерін қайырлана, ананы, саби қызны сыйларын теплегеліген. Жашауа барады, 10 жыл, 30 жыл, 50 жыл деп санайбыз. Жұртыбыздан қысталған жылыбыздан бері өткен заманны. Қиыллыға, түніне болғанша көз турабыздан кетмей, жүрекілені кеміріп бошап барады. Сіз Шамалланы Медиханы Фырғауын деген хапарына тыңғыладығыз. Оқуды Болырланы Люба, звукорежиссері Муаед Харатоков. Бағалы жамағат, әнді бізге тамла бияғы заманда тыңларға болуқсыз. Әсен болуыз.